Ассалаумағалейкум, қазағым! Міне, тағы бір асығымды бітіргем. Бір кісінің сұрауы бойынша сіздерге көрсетіп нетейін дегенім ғой. Міне, бір бұл да бір керемет болды деп ойлаймын өзім. Сіздер өздеріңіз айта жатасыздар бағасын. Міне, бұл вообще күшті болған сияқты, өзіме ұнап отыр. Міне, мынандай асық болады ғой. Мына ішінің бәрі, міне, көп тұрса, былай асықтардың бәрі көгеріп кетеді. А мына ішінің бәрін алып тастап, майын алып тастап, осылай қайнатып, майын шығарып тастасаңыз, бұл асық көгермей, осылай аппақ болып тұрады. Міне, осылай дизайнный жұмыс қой, дизайнный деп қояйыншы. Өзімнің ойымнан, қиялымнан шыққан жұмыс қой. Баға өздеріңіз бағалаңыздар, оны тапсырыс беріңіздер. Міне, бәр жағы ою.